Аяз ата мен Ақшақар және жыл символы болған тышқанның шеруі өтті. Бізбен бірге болыңыздар. Қайырлы кеш, құрметті жерлестер, құрметті Саран қаласының тұрғындары, қаланың қонақтары. Мына сіздермен бүгін мына тамаша кешке бірге болуына өте қуаныштымын. Бала кезден осы мерекеден, жаңа жылдан бәріміз жақсылықты күтеміз, армандарымыз орын алады деп үміттенеміз. Сол армандарыңыз орындалсын келесі жылы. Бақытты болыңыздар. Отбасыларыңызға тек қана денсаулық, бақ береке тілеймін. Құрметті қарағандылықтар, сіздерді келе жатқан жаңа жылдарыңызбен құттықтаймын. 2020 жыл құт береке келсін барлық шараққа. Молшылық болсын, еліміз аман болсын, жұртымыз тыныш болсын. Бар жақсылықты тілеймін қазақстандықтарға. Жаңа жылдарыңыз құтты болсын, ауырмаңыздар. Сіздерге тек қана молшылық, табыс, береке. Ешқашан да ауырмаңыздар. Жаңа жылдарыңызбен! Дорогие карагандинцы, поздравляю вас с Новым годом. Желаю вам крепкого здоровья, любви в Новом году, счастья. Пусть все ваши желания обязательно исполняются. Бас шыршаның жағылу салтанатынан кейін мерекелік концерт өтті. Сіздермен бірге болған Айдана Бекқали, Болат Аймағамбетов арнайы Life 09 үшін.